Шығыс Қазақстан облысында екі тәуліктен бері қар тазалау жұмыстары қызу жүріп жатыр. Оған 160 ауыр техника жұмылдырылған. Төтенше жағдайлар департаментінің құрылымдары күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. Құтқарушылар бүгін таңертең қар құрсауында қалған 6 туристі жол талғамайтын көлікпен қауіпсіз жерге жеткізді. Және тұрғындарға дауылды ескерту туралы хабарлама түскеннен кейін оған немқұрайлы қарамау керектігін ескертеді. Биыл Шығыс Қазақстан облысында көктайғақ кезінде шашылатын 7000 тонна материал дайындалған. Қар тазалауға арналған 440 техника дайын. С 19 числа в... Қар 19-шы қараша күні кешкісін 21:45-те жауа бастады. Бір жарым тәулік ішінде түскен қардың қалыңдығы 35 сантиметрге дейін жетті. Сол себепті 96 техника мен 100-ден астам маманды шұғыл түрде жұмысқа шығаруға тура келді.